Қойнауы қазба байлық қатулы Қызылордадан алтын шығып жатыр. Сондай ақ мұнайдың қосымша көздері ашылуда. Жалпы өңірде биыл 4 жоба бойынша геологиялық барлау жұмыстары жүргізілмек. Соның негізінде сіргелі шегізаттық тәуелділіктен арылып, өңдеу өнеркәсібінің үлесі артады деген болжам бар. Өңірде геологиялық жұмыстар ел тәуелсіздік алғалы алғаш рет қолға алынды. Бұл Қармақшы ауданы аумағындағы Ақбұлақ учаскесі 3500 метрлік тректі параметрлік ұңғыма қазылып жатыр. На данный момент началось строительство. Біз 23 маусымда бұл жерге барлық қажетті жабдықтарды жеткіздік, орналастырдық. 4-ші шілдеден бастап бұрғылау жұмыстарына кірістік. Дәл қазір 300 метр тереңдіктеміз. Екі колонна бойынша. Оның бірі негізгі бағыт болса, екіншісі кондуктор. Барлық жұмыстар техникалық талапқа сай жүргізілуде. Бұрғылау жұмыстары 2 жылға жоспарланған. Учаскеде 50 шақты жұмысшы еңбек етуде. Мамандар арнайы құралдардың көмегімен жер қабатындағы пайдалы қазбалардың құрамын анықтайды, тиісінше зерттеу жүргізеді. Яғни биыл негізгі жұмыстар істелсе, келер жылы нәтижесі жарияланады. Тек қана жағы мұнайды өңдеу саласы емес, енді бұрғылауға да жағы қорды ұлғайтуға да жақсы мүмкіндіктер болайын деп тұр. 3,5 мың метр деген сөз, оның ішінде көп мәліметтер шығады, арнайы зерттеуден өтеді олар. Бұл жерде тек қана мұнай емес, газ да шығу мүмкін, басқа да жағы шикізаттардың жағы түрлері шығу мүмкін. Қаратаудың қойнауы қазба байлыққа толы. Сол бағалы қазынаны игере отырып, шикізаттық тәуелділіктен арылуға мүмкіндік мол. Қазіргі кезде біраз учаскелерде алтынның алтын шығып отыр. Оның ары қарай жұмыстар жүргізіліп, оның қорын ары қарай зерттеп, қорын үлкейтеміз бе деген үлкен зор үміттеміз. Қызылорда облысы аграрлық өңірден өндірісті аймаққа айналуды көздейді. Ал өңірдің экономикалық әлеуеті өндіріспен тікелей байланысты. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.